Su taskınına baylanıstı kalptaskan jağday el azamattarın janaşırlık ben birlikke şağırdı. Osu tüsta Şimkent Kalal Kazakstan Halkı Assambleye müşeleri zardap şekken öngürlerge alğışıklardın biri olup, konu 18'de 5 milyon tengeden asatın 40 tonnağa juq zat jinap Batıs Kazakstan oblısına jönelti. Aldağı uaqta gumanitarlık kömek Kosanay öngörine de attanbaq. Şimkent Kalal Kazakstan Halkı Assambleyası jandagı su taskınından zardap şekken öngörlerge gumanitarlık kömek beru jöndegi öngörlük ştab jumısın belsende türde jalgastırıp keled. Bugünde assambleya belsendiler aşkan bekettir 40 tonnağa juq zat jinap Oral qalasına azık tülük önündermen tüsek jabdıktarın jiberdi. Bu apat işinin basında tüspesin. Bunu en tezirek bitiru maksatında barlık bizim bunu bir atanın balasında bärimiz kömek berip atırmız. Osıgan oray bizde bunu Kazakstan Halkı Assambleya müşeleri, osı Şimkent kalasındagı 14'ke jakın etnomadeni birleştikler var. Bärimiz sol apat bolgan jerlerge, zardap şekken jerlerge biz bunu kömek kolumuzun sozup atırmız. Bul bunu jürekten jürekke akciyası ayasında ötüp atır. 6-cı sahur günü biz bir fura azık tülük zattarını, stroy materialdarını, tavarlarımızdı sol Atrau oblısına jüberdik. Bugün kunu körüp atkanlaryñızda kazır tağı 2 furanı kazı artıp atırmız. Bu bugünkü bizim kömekterimiz bu Oral oblısına baradı. Jürekten jürekke jobası ayasında ұйымдастырылған бұл игі іске еріктілер де тыс қалмады. Жасөспірімдердің айтуынша ерікті болу еріккеннің ісі емес дейді. Мен осы халық ерікті волонтерлікте істеймін. Волонтерлік несін мүшесімін. Осы қазіргі таңда болып отқан жағдайға волонтерліктардан балдарды жинап, өзіміз өз еркімен келген балдарды жинап, осы сауапты іске атсалысып отыр. Біз қазіргі таңда осы болып отқан жағдайға бәріміз қол ұшын созып, көмектесіп, қолымыздан келгенше көмек беріп жатырмыз. Бүгінде бекеттерде түрлі азық-түлік өнімдерінен бөлек төсек, жайма жиынтықтары мен сырт киімдер, балалар киімдері топтастырылған. Ассамблея мүшелері гуманитарлық көмектің 20 тоннасын екінші ретпен аттандырса, енді бекеттерде жиналып тұрған 20 тоннаға жуық көмекті Қостанай өңіріне жіберуді жоспарлап отыр. Ассамблея тарапынан ұйымдастырылған жүректен жүрекке акциясы аясында Орал қаласына гуманитарлық көмек жіберіп жатырмыз. Бүгін міне 2 фура кетеді. Бұл фурада первый необходимый продукты, азық-түліктер. Бұл акцияға барлық этнос өкілдері, ассамблея мүшелері атсалысып көмектесіп жатыр. Тағы да 50-ден астам волонтер балдар, студенттер келіп өз көмектерін беріп жатыр. Айта кетейік, 6-шы сәуір күні Шымкент қалалық Қазақстан Халқы Ассамблея белсенділері алғашқы лекпен 20 тоннаға жуық гуманитарлық көмекті Атырау облысына жіберген болатын. Ұлжан Дадан, Нұркен Жалбиев, Бауыржан Үрсенбек, жаңалықтар.